Бүгін елордада бас қосқан Ресей, Түркия және Иранның сыртқы істер министрлері бір сағат бұрын келіссөзді аяқтады. Кепілгер елдердің өкілдері Сирия мәселесі бойынша Астана процесінің жұмысын қорытындылап, одан әрі бірлескен іс-қимылдарды белгіледі. Тап қазір әріптесім Жасын Біркенов келіссөз алаңынан бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Жасын, қайырлы күн. Сонымен үш тараптың министрлері қандай бәтуаға келді? Армысыз Мақпал, қайырлы күн қазақ елі. Иә, Мақпал, үш тараптың министрлері бүгінгі келіссөздер барысында бір келісімге келе алды. Оған мәселе кеңірек тоқталам. Айтып кету керек, Ресей, Иран мен Түркияның сыртқы істер министрлері Астанада алғаш рет кездесіп отыр. Олар төңіректегі тұрақсыз жағдайды реттеу бойынша ынтымақтастықтың алғашқы жылында қол жеткізілген нәтижелерді талдап, одан әрі бірлескен іс-қимылдарды белгіледі. Алдағы мен осы бүгінгі кездесуде сөз сөйлеген еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахымовтың сөзіне құлақ түрсек. Осы күндерде бірінші рет ел ордамызда кепілгер елдер Иран, Ресей мен Түркия сыртқы саясат ведомстволары басшыларының қатысуымен өтетін министрлік кездесу Сириядағы ахуалды реттеу бойынша ынтымақтастықтың алғашқы жылы ішінде қол жеткізілген нәтижелерді талқылауға, сондай-ақ алдағы уақыттағы үш шақты іс-қимылдарды белгілеуге жақсы мүмкіндік береді деген ойдамыз. Бұл кездесу сириялық тарапсыз өткенінде айтқан жөн. Ресейдің сыртқы істер министрі Сирия қақтығысын реттеуде Астана процесінің рөлін ерекше атап өтті. Оның айтуынша, келісім жоқ жерде керіс бар, сондықтан Астана процесі сириялықтардың бір-біріне деген сенімді мықтап, бетпе-бет кездесу үшін керек. Сайып келгенде Астана процесі бейбітшілік пен тұрақтылық орнатуға қадамдап болмаса да, табандап жылжуға зор үлес қосып жатыр, деді Сергей Лавров. Когда в средствах массовой информации звучит название столицы Казахстана, миллионы сирийцев с надеждой смотрят в сторону Астаны. Бұқаралық ақпарат құралдарында Қазақстанның бас қаласы айтылған кезде миллиондаған сириялықтар Астанаға үлкен үмітпен қарайды. Бір жыл бұрын Ресей, Иран және Түркия құрған Астана процесі өзінің маңыздылығын дәлелдеді. Осы уақыт аралығында деэскалация аумақтары құрылып, қазір ол табысты жұмыс істеп жатыр. Гуманитарлық көмек жеткізуі, минадан тазарту шаралары да қолға алынды. Тұтқындарды босату жөніндегі жұмыс тобы да құрылды. Мен Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевты Астана процесі құрылғаннан бері көрсетіп келе жатқан қолдауы және ашық алаң ұсынғаны үшін ризалық білдіремін. Бүгінгі кездесудің түп нәтижесі мынадай. Осы елдің енді президенттері сәуірдің 4-ті күні Түркияда кездесетін болады. Министрлер бүгін осылай деп уағдаласты. Ал өздері болса мамыр айында Астанада қайта жолығамыз деп келісті. Мақпал, әзірге менде бар ақпарат осы. Бүгінгі кездесу туралы толығырақ ақпаратты мен келесі жаңалықтар топтамасында міндетті түрде беретін боламын. Мақпал. Рахмет, Жасын. Бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Жасын Біркенов.